Кәсіпкерлер карантин талаптарын елейтін емес. Алмалы ауданындағы кезекті рейд барысында сұлулық салонының санитариялық нормаға мүлдем сай келмейтін анықталды. Күн сайын рейд жасалса да кәсіпкерлер тиісті талапты неге ескермей жатыр? Тақырыпты әріптесім сабақтайды. Сән салонынан санитариялық құралдардың ешбірі табылмады. Мұнда бетпердемен қолғап атымен жоқ. Келушілермен тікелей жұмыс жасайтын шаштаразда медициналық маска тақпаған. Ал мұнда келетіндерді былай қойғанда қызметкерлердің де қызуы өлшенбейді екен. Жоқ, жаңа біз кіріп келген кезде сотрудниктеріңіздің ешқайсысында маска жоқ, перчатка жоқ жұмыс істеп жатты мына жерде кішкентай баланың шашын алып отыр. Қазір де маскасыз жүрмін. Айта кетейін, санитариялық талаптарға сәйкес елімізде уақытша қорқор тартуға тыйым салынған. Ал тексеруші мамандардың айтуынша, мына дәмханадан кальян табылмағанмен оның иісі мүңкіп тұрды. Алайда мекеме қызметкерлері оны жоққа шығарды. Сондай-ақ қонақтар арасында 2 метр арақашықтық сақталмаған. Рейд шаралар барысында көптеген құқық бұзушылықтар анықталды. Оны айта кететін болсақ, көбінесе жаңағы арақашықтық сақталмайды. Сонымен қатар масочный режим не соблюдается, термометр көбінесе жаңағы строительный термометр қолданып жатыр көп объектілер. Келесі тамақтану орнындағы жағдай да мәз емес. Дәмхана қызметкері келушілерге бетпердесіз қызмет көрсетіп отыр. Қызу өлшейтін құрал да әстен шыққан. Медициналық масканың да қорын көрсете алмады. Енді кәсіп иесіне сот шешімімен 100 айлық есептік көрсеткіш көлемінде айыппұл салынуы мүмкін дейді. Бұл қоғамдық тамақтану нысаны карантиндік ережелерге сай келмейді. Үстелдердің арақашықтығы сақталмаған. Қызметкерлер бетперде тақпаған. Насихаттау жұмыстары да жүргізілмепті. Алмалы ауданы бойынша осы уақытқа дейін 300-ге жуық нысан тексеріліп, 130 нысан әкімшілік жауапкершілікке тартылған. Ал 51 мекеменің карантин ережелерін бұзғаны үшін жұмысы тоқтаған. Сымбат Ноғай, Алкынжан Әшімжанов, Алматы телеарнасы.